көрермен, біз тікелей эфирдейміз. Алтай арнасында Алтай таңғы ақпаратты сазды хабары. Сіздер үшін жалпы пайдалы кеңестер мен өзіндік көтеріңкі көңіл күй сыйлауға тырысып жатыр. Бүгін біздің студиямызға келіп жайғасқан қонақтарымыз да бар. Жалпы Гаухар Амантаева және Еркеназ Қабылғазина, мұғалім дефектология. Қош келдіңіздер. Қош көрдік, қош көрдік. Таңғы көңіл күй қалай? Керемет. Барлығы жақсы. Өте керемет. Енді дефектолог мұғалім ретінде шақырып жатырмыз ғой, жалпы дефектология деген өзі бір үлкен ғылым ғой, осы туралы жалпы біздің көрермендерге мәлімет беріп кетсеңіздер. Жалпы дефектология деген дұрыс айтып жатсыз, ол өте үлкен ғылым. Нақты айтсақ, ол ерекше қажеттіліктері бар балалармен, яғни жұмыс жасау. Қалай жұмыс жасау, мысалы, ол жаңағы баланың ерекшеліктерін түзету, әлеуметтендіру, бейімдеу деген сияқты көп қыр салалары бар негізінде. Және де қазіргі таңда ерекше қажеттіліктері бар балалар өте көп. Біз сондай балалармен қазіргі таңда жұмыс жасаймыз. Жаңағы баланың бойындағы ерекшеліктерін қазіргі қоғамға бейімдеу үшін, түзету үшін қазіргі таңда тыңбай еңбек етіп жатырмыз. Сондықтан да бұл қазіргі таңда бұл мамандық өте маңызды және жаһанды деп ойлаймын қазіргі таңда. Қазір Гаухар айтып өткендей, дефектология дегеніміз осы ерекше білім беруді қажет етеді ғой. Бұл өте заманауи мамандық. Бұл дефектологияның өзі төрт саласы бар, яғни логопедия, сурдопедагогика, тифлопедагогика және олигофренопедагогика. Біз сол дефектологияның жалпылама түрін қарастырып, жан жақты осы ерекше білім алуды қажет ететін балаларға тыңбай еңбек ету арқылы білім беріп, жақсы дәрежелерге жеткізіп жатырмыз. Енді бұл үлкен бір жауапкершілікті қажет ететін мамандық қой, енді ерекше күтімді қажет ететін балалармен жұмыс жасайсыздар. Оңай мамандық емес былай қараған кезде, шынымен өз қалауларыңызбен осы мамандықты таңдадыңыздар ма? Негізі бір қалай қызығушылық пайда болды осындай балалармен жұмыс жасауға деген? Иә, жалпы дефектология мамандығын мен 2016 жылы мектепті аяқтағаннан кейін негізінен интернет желісінен білдім. Ол кездері бұл мамандық аса қоғамда белгілі болған жоқ. Осы мамандықты өзім интернет желісінен оқыдым. Қандай мамандық екен, өйткені қазіргі қоғамда біз біліп жатпаймыз, осындай балалар бар ма жоқ па, белгісіз болып көрінеді енді көп адамдарға. Сондықтан да осы мамандықты таңдауға бел будым, және де өкінбеймін, өзім таңдадым, және де жақындарым, ата-аналарым қарсы болған жоқ. Қазіргі таңда осындай балаларға білім беріп жатқаныма, көмектесіп жатқаныма, үлес қосып жатқаныма өте жалпы қуаныштымын. Мен 2018 жылы мектеп хабарласын аяқтаған болатын. Сол сәтте, яғни барлығымыз 11 сыныпта өзіміздің алға қойған мамандықтарымызды таңдаймыз. Сол сәтте маған өзімнің туған әпкем кеңесін берді. Осындай дефектология деген мамандық бар екен, көрсеңші, өте жан жақты, қазіргі таңда көпке керек, көмек қолын созасың деп өзім кеңесін берді. Сол сәтте, сол 11 сыныптан бастап дайындалып, осы Шығыс Қазақстан университетіне оқуға түстік. Жалпы ешқандай басында әрине қиыншылықтар болды, бұл қандай мамандық, біз қайда келдік деген секілді. Одан өте келе стажербелерге бару барысында, көру барысында біздің өзіміздің мамандығымыздың қандай жақсы жағынан, көмек қолын созатын жағымыздан көріп, көзіміз ары қарай жетіп, одан сайын ұнатып кеттік. Енді біздің көрермендердің арасында да бар шығар осындай бір дефектолог болғысы келетін, мұғалім болғысы келетіндер, иә. Бұндай маман болу үшін негізі 11 сыныпта бір қандай пәндерді таңдау керек? 11 сыныпта биология, география пәнін таңдайды. Сол сәттен бастап сол екі пәннен жақсы дайындалып, жоғарғы балл жинап, осы университеттен біріне тапсыруға болады. Енді ерекше күтімді қажет ететін балалар деп жатырмыз ғой, оның ішінде бір белгілі бір кәдімгі атаулары мен ауру түрлері бар, иә? Аутизм сынды қандай мысал тарқатып айтып берсеңіз? Жалпы жаңа Еркеназ айтып кетті, төрт негізгі саласы бар дефектологияның. Ол жаңағы сөйлеу тілі ерекшеліктері бар балалар, және де көз жағынан жаңағы ерекшеліктері, көз көре алмаушылық деген сияқты ерекшеліктері бар балалар, және де есту қабілет жағынан ерекшеліктері бар балалар, сонымен қатар ақыл ойы ауытқулары бар балалар деп осы жалпы сөзбен айтсақ, осылай төрт салаға бөлінеді. Соның ішінде біз қазіргі таңда жұмыс жасайтын балалар ол аутизмі бар балалар. Яғни ол осы төрт ерекшеліктері бар балалардың саласының ішіндегі ең ерекшесі, және де ең қиыны болып табылады қазіргі таңда. Өйткені бұл көбіне белгілі емес, бұл ерекшелік баланың бойындағы аутизм деген өте
сырлы, көп қырлы деп айтсақ та болады. Қазіргі таңда енді дамып келе жатқан, енді осы адамдарға қалай айтсақ болады. Енді адамдар біліп жатқан баланың бойындағы ерекшелік болып табылады. Сондықтан да дефектолог мамандығы жалпы жаңа айтып кеткен төрт ерекшелік бойынша балалармен жұмыс жасайды. Ол деп отырғанымыз танымдық процестер, есте сақтау, ойлау, көру, сөйлеу деген сияқты осындай танымдық процестермен біз жұмыс жасаймыз. Емі бар ма, бұл негізі аутизмді бір сіздер жұмыс жасайсыздар ғой, балалармен байқайсыздар ма прогресс? Әрине, біз балалардан осы біздің орталықта біз 3 ай көлемінде бір баламен жұмыс жасаймыз. Сол сәтте баланың бастапқы бір айда қандай болды және ең соңында, яғни курстың соңында қандай өзгешеліктері болды, барлығын байқап, осы біз педагогикалық жағынан көп қарастырамыз. Баланың ойлау қабілетін жетілдіруге, танымдық процестерін жетілдіруге, тәртібінің, мінез-құлқының ерекшеліктеріне көптеп жұмыс жасаймыз. Сол кезде осы 3 ай барысында курс өтілген сәтте аяғында түрлі-түрлі прогресстер, көрсеткіштер көреміз. История успеха дейді ғой, яғни ата-аналар жағынан осындай жетістіктер жайлы айтып отырады бізге. Үш айдың өзінде кәдімгідей бір жетістікке жетуге болады, мүмкіндік бар ондай. Өйткені мысалы бізге басында ата-аналар келеді ғой, сенбей жатады, қорқып жатады, жасырғысы келеді деген сияқты. Енді қоғамда әртүрлі пікір бар ғой қазір. Уақыт өте келе ата-ана түсіне бастайды баланың бойындағы қандай да бір жетістіктерді, дағдыларды көрген кезде сене бастайды бізге де. Сол кезде біз өте қатты қуанамыз және де өкінбейміз де еш осы мамандық таңдағанымызға. Және де ең соңында өздерінің алғыстарын айтып бізге осылай өздерінің көңілдерін шын ниеттерін білдіріп жатады. Енді жалпы бала кезінен осы аутизмнің белгілерін бір қалай байқауға болады? Бәлкім біреу бала кезінен мысалы 4 жасқа дейін балалар сөйлемей жататын кездер болады. Бұндай кезде енді ата-ана тарапынан кішкене бір немқұрайлылық танытып жатады ғой. Осы кезде мәселен қай кезден бастап бір қаралу керек, оны бұл өте бір түсініксіз жағдайлар деген сияқты бір ойлар бар ма? Мәселен 4 жасқа дейін бала сөйлемесе, онда оны міндетті түрде қарату керек деген сияқты. Не болмаса бір естімейтін шығар, онда енді бала кішкентай кезінде көп байқай бермейді, өкінішке орай кішкене есейе келе біліп жатады ғой. Сондықтан алғашқы белгілері қандай? Жалпы аутизм 18 айға қарай байқауға болады аутизм ерекшеліктерін. Бір жарым жас. Бір жарым жас. Мысалы, аутизм деген ол ауру емес, ол қате миф, қоғамда осындай бір қате миф қалыптас қалған, ол психологиялық күй жай адамның. Яғни адам қандай да бір қалыпта болады, жағдайда болады және де сол жағдайдан яғни шыға алмай жатады. Ал біз дефектолог маман ретінде сол жағдайдан шығуды, сол ерекшеліктермен қоғамда өмір сүруді үйретеміз. Негізгі белгілерін айта кетсек, жаңағы бір жарым жасқа қарай бала көзге қарамайды деген сияқты. Атын атап шақырғанда ата-анасына бұрылмайды, немесе қандай да бір дағдылары жоқ, сұрау, әкел, бер деген сияқты. Балада қалыптасу керек жаңағы дағдылары болмайды, қарым-қатынасқа түспейді деген сияқты, өз бетімен болғысы келеді деген сияқты осындай ерекшеліктерді егер байқасаңыздар, бір жарым жаста, өйткені қалыпты дамып келе жатқан бала мұндай жаста енді ерекшеліктері, танымдық қызығушылықтары көп болады ғой. Аутизм бар балалардың яғни осындай бір кішкене дефициттары байқалуы мүмкін. Және де қазіргі таңда жас ата-аналарға айтарымыз, осындай белгілерді байқасаңыздар міндетті түрде әртүрлі қазіргі таңда орталықтар бар, түзетушілік, коррекциялық, сондай арнайы мамандарға жалпы хабарласып баруға кеңес береміз негізінен. Бұл енді балалардың жалпы ата-ананың балаға деген немқұрайлы қарауынан болуы мүмкін бе? Бәлкім баламен дұрыс қарым-қатынас жоқ болғандықтан болар осындай бір психологиялық күйге ену? Бұл енді ата-ананың тарапынан деп қате айтуға да болмайды, енді оның түрлі себептері бар. Туа бітуі де мүмкін кейбір балаларда, кейбір балаларда жүре пайда болуы мүмкін. Туа біткенде әртүрлі, яғни түрлі нәрселі заттардың кесірінен, яғни ата-ана кезінде, яғни аллергияның болуы, құрсақ ішінде болған кезде түрлі себептерден болуы мүмкін. Жүре пайда болған сәтте, яғни баланың қатты бір жерден жарақат алуы, басына соққы қалуы деген секілді түрлі себептерден пайда болуы мүмкін. Оны ата-ана тарапынан немқұрайлық деп қарастыруға да келмейді.
енді. Бірақ көп жағдайда бізге осы ата-аналар қазір заман дамыған ғой, барлық жерден оқып көріп, ертерек іс-қимыл жасауға тырысады. Көп жағдайда осы атына қарамаған кезде, не болмаса қатарластарымен ойыншық ойнап, өз қатарластарынан кішкене қалып бара жатқан кезде ата-аналар бірден хабарласып, орталығымызға жүгінеді, немесе басқа орталықтарға жүгінеді. Сол себептен ата-ананың немқұрайлығынан деп те қарастыруға келмейді жалпы. Енді айтып жатсыздар ғой, бұл ауру емес, психологиялық күй деп. Осы психологиялық күйден толықтай адамды қалыпты психологиялық күйге алып шығатын мүмкіндік бар ма негізі? Қанша уақыт керек болады? Негізінен бұл аутизм ол түзетушілік деңгейде ғана жұмыс жасалынады. Бәрібір де баланың бойында қандай да бір ерекшеліктер байқалатын болады, бірақ бұл ерекшеліктерді түзету арқылы ары қарай қоғамда өмір сүруге мүмкіндік бар. Және де қоса кететінім, ол аутизм ол ата-ана тарапынан әлеуметтік салғырттықтан да болуы мүмкін. Ол деп отырғанымыз, бала туа салысымен қазір біз әртүрлі гаджеттерді береміз деген сияқты. Бала сол гаджеттерді әртүрлі мультфильмдерді көріп, жаңағы өзімен өзі ішінде тына бастайды. Осыдан жаңағыдай ерекшеліктер пайда болады. Сондықтан да бала туа салысымен негізінде баланың ерте кезден бастап дамуына аса назар аудару керек қазіргі таңда. Иә, енді айтып жатады ғой, негізі баламен көбірек қарым-қатынас сөйлесу керек деген сияқты. Бізде енді көбінде бір жыласа, қолына телефон беріп қойып, тыныш отырса болды деген сияқты ниетпен оймен қолына телефонды беріп қоя салады да. Бірақ бұл өте дұрыс емес. Негізінде онымен сөйлесіп отыру керек. Кәне тілі шығу үшін де оның үлкен маңызы бар ғой, иә. Иә, үнемі қарым-қатынаста болу керек. Мысалы, бала бізде көбінесе ата-аналар ойлайды, бәрібір де түсінбейді, неге онымен сөйлесем, неге түсіндірем деп. Әр олай емес, өйткені әрбір қимылдарыңызды, әрбір әрекеттеріңізді балаға сіздер айтсаңыздар, түсіндірсеңіздер, баланың бойында өзіндік пассивтік сөздік қор деген болады миында. Яғни ол сіз айтып жатқан сөздер ол бәрібір де баланың бойында жиналады, және де уақыт өте келе сол сөздер сыртқа қарай шығады. Сондықтан да үнемі баламен сөйлесу қажет, эмоционалдық жаңа көңіл күй сыйлап отыру керек, оның барлығы балаға әрине әсер етеді. Мысалы айтып жатады ғой, ата-аналар құрсақ ішінде жатқан кезде мен неге өзім баламен сөйлесемін, ол бәрібір естімейді ғой деп. Жоқ, бала барлығын естиді, тыңдайды, түсінеді. Сондықтан қарапайым мысалы бір жанбаста бала өзімен өзі ойнаса, яғни машина ойнап, қыз бала болса кукла, қуыршақ ойнаған кезде қарапайым анасы қасында отырып, кел бірге ойнайық деп, ол бала түсінбесе де балаға көңіл күй сыйлау қажет. Мысалы эмоциясын көрсетіп, қуанудың белгілері осындай болады, яғни міне бұл тамақ тандырып жатырмын деп қарапайым ойын түрлерінен бастаса, яғни баланың өзін жалғыз қалдырмау керек бұндай жаста. Егер де жалғыз қалдырып, қолына, яғни Кавхар айтып өткендей гаджеттерді берген жағдайда, ол баланың осындай бір эмоционалдық көңіл күйі бәсеңдеп, ішінен тынып, жаңағы айтқандай осындай психологиялық күйге түсуі мүмкін. Демек, баланың тәрбиесі құрсақтан басталу керек кәдімгідей. Бала іште болған кездің өзінде онымен сөйлесу керек дейсіздер ғой. Иә, өте дұрыс, солай жасау керек деп ойлаймыз. Өйткені бала енді барлығын түсінеді, өте сезімтал, ерекше. Сондықтан да бала құрсақ ішінде жатқаннан бастап ата-анасы, анасы сөйлессе, барлық, өйткені ата-ананың бойындағы барлық көңіл күй, сезімдердің барлығы балаға әрине беріледі. Туа салысымен де осындай эмоционалдық күй жағдай, көңіл күй сыйлау керек, ойнау керек, баланы жалғыз қалдырмау керек деген сияқты. Осындай қарапайым күнделікті болып жатқан заттардан басталады оның барлығы. Ал көп жағдайда ата-аналар ойлайды, бала өзі үйреніп кетеді, өзі қатарластарымен ойнап кетеді деген сияқты. Бірақ қазіргі заман, яғни техниканың дамыған заманы, балалардың басқаша, ерекше қазіргі кезде. Сондықтан да өте қатты назар аудару керек бұған. Енді қарапайым болып көрінеді ғой, былай қараған кезде бәрі білетін сияқты болып көрінгенмен, енді практикада көп адамдар өкінішке орай қолдана бермейді деп жатамыз ғой, иә. Рахмет көп-көп осындай бір керемет бір кеңестеріңізбен бөлісіп жатқандарыңызға. Енді біздің жалпы бүгінгі хабарымыздың тақырыбы футбол тақырыбы. Енді сіздердің сүйікті командаларыңыз бар ма, бір жанкүйер болып жатқан? Қазір әлем чемпионаты өтіп жатыр дегендей. Иә, қазіргі кезде әлем чемпионаты өтіп жатыр. Яғни бұл ер кісілерге өте қызықты болып жатыр, иә. Жаһандық әлемдік мереке ол кісілер үшін. Өз басым ондай футболға қызығушылығым жоқ, бірақ та Инстаграм және әлеуметтік желілерден әрине көріп бақылап отырамыз. Сүйікті командаңыз, клубыңыз? Мектеп кезінде осы футболға қатты қызыққан едім, бірақ сол қызығушылығым сол мектеп қабырғасында аяқталды. Сол сәтте Барселона командасына қатты жанкүйер болып
бір жылдары өзім сондай ерекшеліктермен Барселона командасы қатынан болатын. Қазір таңда енді қарамаймын, қызықпаймын да, сол ер кісілер жағынан өте қатты қызығушылық болып жатыр ғой. Теледидарды қоссақ та, интернет желісін ашсақ та бір әлемдік жағындай мереке. Жақсы, рахмет, көп-көп келіп, осындай бір керемет өздеріңіздің кеңестеріңізбен бөліскендеріңіз үшін алдағы уақытта да бір қандайда бір жаңалықтарыңыз болып жатса, келіп бөлісемін десеңіздер, біздің студияның есігі әрқашан ашық екендігін айтқымыз келеді. Келіп қонақ болғандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Ал біздің шығыс жұртына деген айтатын тілектеріңіз болса, бір мархабат. Енді барлықтарыңызға сәтті дүйсенбілік күн тілейміз. Осы алдағы жұмыс аптасы сәтті болсын, жемісті болсын деген келеді. Барлық осы аптаға қойған мақсаттарыңыз, міндеттеріңіз орындалсын. Барлықтарыңызға жақсы күн болсын деген келеді. Жалпы сіздерге де рахмет, Алсу Алтай ұжымына шақырғандарыңызға. Біз әрқашан келуге тырысамыз, өзіміздің жаңалықтарымызды бөлісуге тырысамыз. Жалпы шығыс жұртына осы апталарыңыз сәтті өтсін, әрқашан да жемісті болып, түрлі жетістіктерге жетіп, барлығымыз аман болайық. Рахмет көп-көп. Ал қымбатты көрермендер, біз хабарымызды келесі бір бейне материалдан кейін міндетті түрде футбол тақырыбында жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.